Ал енді Таңшолпан бүкіл қазаққа ортақ өзекті тақырыптардың бірін көтерейін. Кіндік шеше деген ұғым бар. Жақсы білетін шығарсыздар әріптестер. Өз қатарластарыңыздың арасында кіндік шешесі жоқ адамдар бар ма? Кіндік шешесі? Мен мысал, мені кіндік шешем кім екен білмейді екен. Неге? Маман айтпады ма? Айтпады, сұрамап. Сұрау керек. Мені кіндік шешем сол кім болды, қателеспесем? Дәрігер болды. Дәрігер болды. Маманды қосандырып алған дәрігер. Жоқ, енді қазір бір сән ғой, бөлек адамдарды ғой. Қазіргі уақытта ғой. Танысты кіргізіп алып, кіндігін кестіру, кіндік шеше қылу деген секілді. Шынменде біздің халқымыз кіндік шешені сәбидің үлкен әжесіне таңдатқан десек, себебі қариялар көпті көрген, көкірегі ояу, әрі ел ішіндегі қыз келіншектердің мінезін жақсы білген деседі. Оның үстіне баланың бойынан иненің жасуындай жақсылық көрсе, кіндік шешесіне тартқан ғой деп ырымдайтын болған. Солай ғой. Енді кіндік шешеден бөлек, дәл қазір енді білмеймін, кезінде болды ма, мен ол туралы қатты бір оқымаппын. Кіндік әке деген бар, пайда болды. Әлде бар болды ма, оны білу керек, кіндік әке. Бұрындар жоқ болған. Кіндік шешесі, кіндік әкесі деп атайды баланың тойларда, мерекелік кештерде. Өкіл ғой, өкіл кіндігін кеседі. Мысалы, мына жерде біз ақпарат бар екен, танымал әнші Дастан Оразбеков тұңғышының кіндігін өзі кесті деген. Өз әкесі кіндік әкесі деп болып тұр осында. Иә, бұл тақырыпты біз қазір бірнеше минуттан кейін студиямызға келетін Егеухан апамен толығырақ талқылайтын боламыз. Содан көп ақпаратты, мәліметті білетін боламыз. Дәл қазір біздің әріптесіміз дайындаған бейне материалды көріп алайық. Қозғалады. Егер ол болатын болса, ол жалы болсын деп, атын ол жас деп қоям. Неге ол? Мүмкін қыз шығар. Жақ, менің жүрегім сезеді. Ол болатын сияқты. Мен де жаным. Халқымыз екінің бірі егіздің сыңарына кіндік кестірмеген, яғни қолаяғы жеңіл, ел ішінде беделі бар, мінезі жайлы ағеділ аналарға ғана аман аттаған. Ал кіндік жолын алған әйел балаға ит көйлек кигізіп, ананың денсаулығына күтім жасайды, сәби қырқынан шыққанша қамқор болады. Өз кезегінде кіндік шешеде кіндік баласын бауырына тартып, бұл менің балам деп еркелет алады. Ал үй иесі нәрестенің екінші анасына мал атап, кіндік кесер кәдесін береді. Біздің халқымыздың дәстүрінде кіндік шеше деген ұғым бар. Кіндік әке деген ұғымды естіген емеспін мен. Этнография жағына кіндік әке деген жоқ. Негізінде біздің дәстүрімізде әйелді әйелдер босандырады. Сосын баланың кіндігін әйел кеседі. Соған байланысты кіндік шеше деген ұғым қалыптасқан. Заман ағымына сай, қазіргі таңда кіндік шешенің міндетін дәрігер акушер атқарып жүр. Десе де, жастар алдын ала таңдаған таныстарына кіндік шеше деп жолын береді. Сонда сәбиді босандырып, кіндігін кескен акушер ондай мәртебеге лайық болмағаныма. Кім кессе де, ол жерде әрине алсын. Ол медсестра да адам, ол да ұлтына қарамай, басқасына қарай кіндік шеше ретінде қабылдауға болады. Бірақ бұның бір ритуалы, жоралғысы бар. Соны жасау керек. Қазір әрбір медбикелер күніге ондаған баланың кіндігін кесіп жатады, оның бәріне кіндік шеше бола ала ма, алмай ма. Ол жерде кіндік шешенің рөлі басқа мүлдем. Содан өтпейінше ол кіндік шеше емес, кіндікті әшейін кесуші адам. Біздің халықтың дәстүрінде кез келген үдеріс, кез келген нәрсе өзінің жоралғысымен бекітіледі. Ол бекітілмесе ол жоралғы емес, оның жолы жоқ. Әншейін нәрсе болып шығады. Етногрифтің бұл пікірі қисынға келе. Акушер босандырған барлық сәбидің кіндік шешесі болу үшін мынадай міндеттерді жасауы тиіс. Кіндік шешенің атқаратын міндеттері: жүкті әйелді күту, босанар сәтінде жеке үй дайындап, толғақ мерзімінің жеңіл өтуіне, жас ананың алаңсыз босануына көмек көрсету, сәбидің кіндігін кесу, кезінде кіндікті балтамен кесіп, таза жіппен байлап, түбіне күл сепкен, балтаны өзге жұмысқа пайдаланбай сақтап қойған, балаға қамқорлық жасау, ертеде дүниеге келген сәбиді емізбестен бұрын таза суға малынған қасқырдың жүнімен ауыздандырған, бала ер жетіп ел қатарына қосылғанша кіндік шеше назардан тыс қалдырмаған.
баланың кіндігін кескеннен кейінде жасалатын қалықтық ырымдар жетіп артылады. Мысалы, елдің қорғаны болсын, үй күшік болмасын деп ер баланың кіндігін ат шаптырым жерге апарып көмген. Ал қыз отбасының тірегі, үйдің құты болсын деп ошақ түбіне немесе табалдырыққа жасырған. Халқымыз қыздың кіндігі ашылса, ұяты жоғалады деп есептейді. Сондықтан да кесілген кіндікке тырнақтай тері деп қарамай, жоғары бағалаған. Я мнеки біздің серік біраз ақпарат айтқан сияқты. Ары қарай біз толықтырайық сол ақпаратты. Кіндік кесу, кіндік шеше жалпы осы тақырып аясында толығырақ бізге мәлімет, ақпарат, көргенін, білгенін айту үшін біз студиямызға Егеухан апамызды шақырып отырмыз. Осы жағынан қазақтың салт-дәстүрі, ырымдары, барлығын жақсы білетін кісі біздің студиямызда бірінші рет емес апа. Хош келдіңіз. Амин. Көңіл-күйіңіз қалай? Хош көрдік, жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы. Я енді бүгінгі Астананың аязы әсер етіп жатқан жоқ па? Сізге тоңып қалған жоқсыз ба? Жоқ, мен неге тоңамын? Балалардың үйінде жылы үйде жатырмын, сыртқа шығып жұмыс істемеймін. Тек қана шығып келген балаларыма, ой, тоңып қалдыңдар ма? Жел боп тұр ма? Қар жауып тұр ма? Деп қана сұрап жатамын. Енді сіздің өзіңіздің біздің студиямызға келген кезде ерекше бір киім үлгісімен келесіз. Мына басыңыздағы кимешекке тағы қандай оюдың үлгісін қостыңыз? Бұған енді ешқандай да үлгі қоспаймыз. Бұл өзі мына керейдің салт киімі. Керейдің әйелдері сән салтанатқа осылай теңге тағып, мына маржанмен чет деп, қызыл кестемен, баспа кестемен тігіп қолмен. Машина өздері тартып, бәрін өзі жасайды, мен өзім жасайым. Мынау шылаушы, мұның шашағын төгеміз, мұның шашағын төккенде бір кісі төге алмайды шашақты. Мына келіндерім шалып береді, мына маржанды алдымен келін қыздар өткізеді дайындап. Ол жібін иіреді, онан кейін мұны келін болсын, қыз болсын, қай қол болсын шалып береді, бәрінің қолынан келеді. Мынаның негізі қолындағы келінім шалды, Айгүл деген. Өте әдемі екен. Сосын мен төктім шашағын. Бәрін өз қолымызбен жасаймыз. Келінім, бала шағам деп айтып жатырсыз ғой. Қанша немереңіз бар? Енді оны біз қазақ өз баланы санын айтпайды ғой, айдап жүрген қой емес, айтып бар ғой, Аллаға тәубе. Өсіп өніп жатырмыз дейсіз ғой. Осы ретте жаңа ғана біз кіндік кесу туралы ақпаратты толық сізден білейік деп арнайы бүгін студиямызға шақырып отырмыз. Жалпы бала өмірге келген кезде кіндігін кім кескен дұрыс? Кіндігін енді бұрынғы ерте заманда болғанда бұрынғы аналар үйге босанды ғой. Біздің енді аналарымыз бізді оң жаққа көгенді керіп қойып, қазақтың салты өзі көген кереді ғой. Көген мал, қозы көгенді үйтін көгенді естудерің бар шығар көрмесеңдерді. Сол көгенді керіп қоятта, сол жаққа, оң жаққа нәрсе салып, сонда отырып, сол жерде босанады бұрынғы елдер. Босанып дейді оны. Сонан кейін, босанғанан кейін, босанардың алдында, мына бұрынғы қазақтарда нәрсе аз шағын болғанымен өте сапалы болған. Біздің әкедеріміздің шаш алатын ұстарасы болған. Ол мына алмас темірден соғылады. Өткір болған. Өткір болады. Бұрынғы ұсталар өте сапалы соққан нәрсені. Сол өткір ұстараны дайындап қояды. Сонан кейін тарамыз ширатып қояды екен. Мына сиырдың жылыншығының сіңірі соғын сойғанда, жылқының жылыншығының сіңірдерін алады да, оны қатырып, кептіріп, тарап, көтіп, соны қаттығып тарамыз жиратып қояды. Ол тарамыз деген өзі, тарамыз деген атының өзі сондай берік нәрсені білдіретін нәрсе қой. Сол жиратқан тарамызды дайындап қояды, сонан кейін қара сабын дайындап қояды, сосын ұстаран дайындап қояды. Ұстара өзі сармайнық ұстара пышақты қабыменен ерте күнде жасатып, ол өзі сандықта жатады, оны тамақ қараластырмайды, онымен басқа нәрсе кеспейді. Тек қана үйдегі еркектер мұртын басады, сақалын сәнге келтіреді, мысалы, шашын алады, сонысын баланың кіндігін ғана кеседі. Басқа нәрсе оны жұмсамайды. Әр нәрсенің өзінің жұмсайтын пышақтары, әр нәрсенің дайын тұрады ғой бұрында.
Сонымен сол әйел босанғанын кейін бала черет түскенше, мысалы, ауыл адамдар жиналып отырады, абысын ажындар. Ауылдың үлкен адамдары да отырады. Сонан кейін соның ішінде көпшілігінде ырымдап, балалы, шағалы, үбірлі, шүбірлі, осындай енді өмір көрген, сондай адамдар дайындап отырады. Енді бүгінгі кіндіктің кезегі сіздікі, сіз дайын отырыңыз деп дайындап қояды. Ол кісі құлшынып дайын отырады. Сон енді Аллаға тәубе бала шіретіп түскеннен кейін дүниесі ашылып, баланың дауысы шыққаннан кейін енді бәрі жүгіріп келіседі. Сон бірақ кіндікті баланың жолдасы түскенше кеспейді. Тосып отырады. Сон ол енді ары қарай баяғы кей әйелдің баланың жолдасы тез түседі, кей баланың жолдасы кішкен кешігіп түседі. Соның бәрін өзі тосып отырады. Ол кезде енді дәрігер болмаған менен өз көз қарақты, мына нәрсеге бейім, пісмілләсі бар. Ана әйелдің ішін сипап кішкене кешігіп қаса, оң атына келтіріп, солана жолдасты түсіріп, жолдас түскеннен кейін, сон оңа балып, сосын барып баланың кіндігін кеседі. Сол әгі арнаулы адам тарамыспен байлап, мықтап. Сосын ана өткір жәңігі алмас пышақпенен ұстара, негіз пышақтың аты, соныменен кіндікті кеседі. Кіндікті кескенен кейін ана неменені ұстараны бұлай жерге чән шық қояды. Неге? Ол енді жерге чән шық қоятын ырымы, мына енді өз туған жерден баламыздың енді сол туған бала туған жерінен ұзамауы керек. Алыстамасын дейді. Туған жерден алыстамасын. Туған жерге мына отбасына қайырымды, мейірімді ұзамайтын болсын деп жерге чән шық қояды. Ананың өзі қаны сол кіндік кескен қанды сүртпейді. Сол жер топырағына сіңеді. Кіндік қаны тамған жер деп содан қалған ғой. Кіндік қаны тамған жер деп содан айтады. Сол ана ұстараны пышақты алғаннан кейін ақ сол кіндік кесіп алған соң жерге чән шығып қояды. Осылай болған бұрынғы кіндік кесу. Енді осы кіндігін кескен адам кіндік шешесі болып есептеледі. Иә, кіндік шешесі. Оның міндеті қандай? Енді ол ана баланы сол орап шымқап алып, орап қояды. Онан орап қойғаннан кейін қалжақ қойын сояды. Олма-қол. Қалжа қойды сой жіберіп, қалжа қойдың еті қайнап тұрғанда ана жаңа шыққан қанды көбігін қалқып алады да баланы ең бірінші сол қанды көбікке түсіреді. Ең бірінші де. Ана баланың еті жұмсақ болсын, ана денедегі нәрседер сол ана немен көбікпен кетсін деп көлпітіп, жұмсақ әрі майлы болады дейді дағы, денеге де жақсы деп. Алдыменен қалжаның көбігін қалқып, соған түсіреді. Оның кейін оны тағы да енді орақ қояды. Оның кейін мұна әйелдердің бұрын енді өз мұна чәшіменен ана сол кіндік кескен адам. Сол ана баланы лоқсытады екен. Баланы лоқсытып, чарана жұтқан болса бала құсады екен. Сосын жұтқан чаранасын, ана іште жұтады ғой енді чарана. Әр түрлі жағдай болады, енді ол адамнан адам шығып оңай нәрсе емес, енді толғақ тұрған кезде әр түрлі жағдай болады ғой. Сол чарана жұтқан болса, чарананы ана лоқсығанда құсады. Онан кейін енді баланы бірінші жағдайда емізбей тұрып, жәңек сойылған қалжаның құйрығының қыртысынан бұрқ еткізіп, чалалау қайнатып, өте көп пысыр жібермей, үзілмей тұрған. Соны бұлай ауызға икемде бәкіп, балаға сорғызады. Бірінші де, ауыздандырудан бұл. Ол неге десең, ана баланың ішінде, мына, неде, шекте қырынды қалмау керек. Тонға қырынды қалмау керек. Сонда соны арылту үшін ең алдымен сөйтіп, май сорғызады екен. Сонан кейін баланың, енді, шегі, енді қырынды қалмайды дағы, ана май айдақ бетеді. Сонан кейін мұна баланың кішкен ден саулығының жақсы болатын себебі содан. Апа, енді осы кесілген кіндікті көбісі сақтап қойып жатады. Кейбірлері бір жерге көміп қояды. Осы қайсы дұрыс? Осы енді кіндікті негізгі менің өзімнің естуімде, енді көруімде, білуімде, жалпы кіндікті кеске, кіндік енді алғашқы кіндік олағы жолдаста кетті ғой арғы кескені. Ол жолдаста апарып оны бір таза жерге көмеді, жан баспайтын таза жерге көмеді. Енді қазіргі жолдастарда есеп жоқ, енді кетіп жатыр ғой қазіргі дүние баяғы. Сол таза жерге апарып, әгі сол кіндік шеші оны жақсылап көмеді. Енді оның кейін баланың енді арғы қалған кіндігі тағы түседі ғой. Сол түскен кіндікті бір 5-6 күнге айланып, егер кіндік түспей қалса, ана малдың
жолынын қояды, кіндіктің түбіне, кіндікті жібіту үшін. Сон-сон 30 күн кіндікті негізіне босағаға көмеді. Босағаға? Үйдің босағасына. Ол енді бірінші өзі үйге айлансын, кіндігі, үйден үзілмесін. Екінші мұна туған жеріне, сол отырған жеріне, сол жерге топыраққа сіңіп соған кету керек. Ой, қандай тамаша. Сонымен барып, кіндікті солай көмеген. Енді осы ретте, мысалы, кіндігін кескен адамға баланың мінезі ұқсайды деп жатады. Кіндік шешесінен айнымай қалған деп айтып жатады. Өз бейтеді кін, тоғызай көтіргінгі тартпай, жерден көтіргінгі тартап дейді. Ең бірінші енді ауа қармап, ауа жұтып, жерге түсіп, енді тоғызға бат торқадан шығады ғой. Содан шыққанан кейін енді жерде жатқанда бірден бірінші рет көтеріп алған, ана алақанын асап. Сол ана адамның алақанынан, соның баланың бойына ананың тарайды дейді. Ана жылудан, ана адамның, мұн адамның бойындағы жылуы, мінезі, сол барлық ана балаға тарайды дейді. Енді бұрынғылардың айтысына қарағанда, тоғызай көтіргінгі тартпайды, жерден көтіргінгі тартады деп жатады. Негізі қарап тұрсаң өзі, балалар сөкіндігін кескен құқсап тұрған құқсап тұрады өзі. Апа, жақында менің бір сіңілім босанат, маған айтып жатыр, менің баламның, екеу айтып жатыр, баламның кіндік шешесі болыңыз дейді. Енді кіндік шешесі болу деп, сұрттан кіндік шеше болуға болады ма? Болмаса, мен сол босанған сәтінде, сол жаңағы ауруханадағы жанында болуым керек ба? Ол енді нағыз кіндік шеше деген кіндігін кескен адам кіндік шеше. Қазір мына ендегі 50 жылды ел жаңа 100 жыл қазан деген сияқылды заманның өзгеруіне байланысты дәрігерде босанат, оны қыз кесіп жатыр ма, әйел кесіп жатыр ма кіндігін. Енді айту бір адам кіндігін кеседі ғой енді. Кіндігін кесіп жатыр, жолдасын тыстайтын жеріне тыстап жатыр, оның бәрін бақылап тұрған ешкім жоқ, оның бәрін жекелеп кіндікті алып тұрған ешкім жоқ, күніне қаншама адам босанады. Сонан кейін сұрттан енді шығарып алып, шығарып алған адам кіндік шеше, кіндік апа, кіндік әке болып жатқан жағдай бар ғой қазір. Бірақ ең нағыз кіндік шеше болғыз келген адам кіндігін кесу керек. Кіндігін кессең, сонда сен нағыз кіндік шешесі болам. Ол енді нағыз сонда адамға тартып, сонда адамға жуықтайды. Ал енді ана кісі кесіп қойып, ана кісі кіндік шеше бола салады, енді болып жатыр. Енді іште де өзі бір кішкене жаңағы, өзіңде бір түрлі болып ойланып тұрасың, енді бір кіндігін басқа адам кесе, қалай мен кіндік шеше болам дейсің. Солай ғой. Жалпы сол жанында болып кіндігін кескен дұрыс дейсің. Негізі ұйғарым болса, енді қазір көпшілігінде кіргізбей жататын да болады. Енді соңғы кезде жанына адам тұрсын деп те жатқан ұйғарым бар. Енді мен кіндік шеше болсам, апа, менің жолдасым сол баланың кіндік әкесі бола ма? Кіндік әкесі болады. Анау кіндік шешесі, анау кіндік әкесі. Оны, мысалы, менің жолдасым болу керек, басқа жақтан олар өздері таңдап, сен кіндік шешесі боласын деп маған айтып, өздері қалаған тағы бір ер азаматқа сен кіндік әкесі боласын деген дұрыс емес қой? Болмайды ол енді, болмайды. Ол енді ана адам, енді әке мен шеше деген сөз өз жалғас сөз ғой. Тапқан әке шеше де жалғас. Сол сияқылды кіндік әке, кіндік шеше де жалғас болу керек. Қазіргі жастар көбінесе бір отбасы болу керек. Бір жанұяның адам болса, сонда үйлесіп те, ұнасып та тұрады ғой. Ол жақта кіндік атасы жүр әне. Мына кіндік апасы мұны үйді көп деп отырған тақышқы нефтізде ұқсайды ғой. Иә, енді мінекей қымбатты көрермендер, жалпы қазақтың салт дәстүрі шетсіз, шексіз, оның бір тарихы тереңде жатқан дүние. Апамыз бүгін келіп кіндік кесу, кіндік шеше, кіндік әке, жалпы осы дәстүрге байланысты біраз ақпарат айттыңыз. Сізге көп рахмет. Апамыз сонымен қатар 2019 жылдың соңына қарай 90 айында Қазақстан жазушылар одағының 85 жылдық үлкен мерейтойында құрмет орденін алыпты. Апа, құтты болсын. Деніңіз сау болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Мынау қазіргі жастарға осылай қазақтың салт дәстүрі, жалпы біздің тәрбиеміз туралы жақсы ақпараттар беріп жүре беріңіз, бізге жиі келіңіз, аман болыңыз. Енді бір таңғы бүгін сәрсенбінің сәтті күні бата берсеңіз. Ал, омин десең маған, берейін бата саған, ісің даңқың өрліп, сыйласын барлық адам. Заманымыз тыныш болсын, өміріміз бейбіт болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, ел жұртымыз аман болсын, қалқым аман бол. Мен айтқаныңыз келсін. Біз ары қарай жарнамаға кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Апа, рахмет сізге көп-көп.